Армыстар телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда Сарбаз әскери патриоттық бағдарламасы. Бүгін біз ас адамның арқауы демекші асхана туралы түсірмекпіз. Ендеше отан алдында борышын өтеп жүрген сарбаздарымыз қандай тамақтармен тамақтанады? Бірге тамашалаймыз. Еліші тұнш болса, береке бірлік ортаймас. Халықтың шат көңіліне кірбін түспес. Бейбіт елдің экономикасы өркендейтініне өз алдында ең басты тұрғындар алаңсыз өмір сүрмек. Тәуелсіздік жарияланған сәттен ақ біздің еліміз ең алдымен мемлекетті қауіпсіздігін қамдап, қорғаныс саласын нығайтты. Еліміздің сыртқы, ішкі тыныштығын сақтау баршаға міндет. Жау жоқ деме жарастында. Демекші қай кезде де іштен іріткі салушылардың табылатыны анық. Сондықтан қоғамдық қауіпсіздікті қалт жібермей, қадағалайтын ішкі әскердің жұмысына ерекше назарда. Өздеріне жүктелген міндетті бүгінгі ішкі әскер сарбазары абыроймен атқарып жүр. Ал олардың көйлегі көк, тамағы тоқ болуы мемлекеттің жіті қадағалауында. Сарбаз әскери жауынгерлік қызметін ойдағыдай атқарып, ел қорғаны бола білу үшін алдымен оның дені сау, көкірегі ояу болуға қажет. Ас адамның арқауы демекші, белгілі бір дәрежеде тағамның да бұл мақсатта атқаратын рөлі зор. Өйткені жарытып ас ішпеген сарбаздардан ойдағыдай нәтиже күту орынсыз. Сондықтан кез келген мемлекет әскердің ас ауқатын ең алғашқы кезекке қояды. Біздің бүгінгі шкасқа беріп атқанымыз суп гороховый, макароны, котлетпен, алма, нан, кешке асқа, күнде сыр, колбаса, сармай, тамақтың құнарлығы мен ептен пісіреміз. Шоп тәтті болсын, салаттар ренжімек, бәрі не күнде рахматтерін айтып, тойып шығат. Дұрыс ұйымдастырылған әскери тамақтану ғана жеке құрамның денсаулығын сақтауға және нығайтуға, жауынгерлік дайындықтарын жоғары деңгейде игеріп, жүктелген міндетті қамсыз атқаруына мүмкіндік береді. Сондықтан сардарлардың негізгі міндеттерінің бірі жеке құрамды сапалы, дәмді және әрі нәрлі тамақпен қамтамасыз ету. Сегізде уже таңғы асқа келеміз. Таңғы асты әдеттегідей енді барлығы гречка, молочный тамақтар, сүтті тағамдар, құнарлы тағамдар беріледі. Аспазшылар ауысыммен жұмыс істейді, бәрі де арнайы білімді. Бас аспазшы асханада уақытлы тазалықтың сақталуын қадағалайды. Осы уақытқа дейін құзырлы мекеме қызметкерлерінен ешқандай шағым түспеген. Мұнда ыдыс-аяқ тазалығына ғана емес, асхана еңбеккерлерінің жеке басын гигиенасына да баса мән беріледі. Себебі ел қорғайтын жігіттердің денсаулығында еш кінәрат түспеуі керек. Бізге бірінші және екінші тамағын береді. Және де өздеріңізде алма, компот. Біздің әскери бөлімнің тамағы өте дәмді және тойымды. Бізге түсті салат және де компот бар пайдалы витаминдермен қамтамасыз етеді. Бұл жерде өзінің режимі бар. Үш мезгіл тамақтанамыз. Сол режиммен өте жақсы құнарлы тамақтар беріледі. Дала асханасының ең басты ерекшелігі жылжымалы көшпелі болуында. Кез келген жерге тұрақтап, сарбаздар тамағын әзірлей береді. Мәселе мұнда тамақты суытпай сақтауға қажетті арнайы ыдыстар бар. Дәмді тамақ пісіру үшін қатардағы сарбаздарымыз 6 айлық аспаз оқуынан тәжірибе алады екен.
Әскер қатарында жүріп аспаз болу, қолға қару алып, сұрмерген атанудан да күрделірек. Өйткені сарбаздар кез келген уақытта, кез келген тапсырманы орындау үшін, олардың ішіп жейтін тамағы тәбетешар, құнарлы болуы керек. Сол себепті таласқаналарының аспаздарына қойлатын ең басты талап тамақты дәмді әрі сіңімді етіп дайындау. Бөлім басшылары күнделікті жеке құрамның тамақтануына да қажетті азық-түлік пен толық қамтамасыз етілуін қадағалайды. Мен Қатарда Арасан деген жәрдемұлы. Басқарстан облыс Орал қаласында дүние келген. Қазір кезілер Қостанай қаласы 66-90 әскери бөлімде өз отанымдағы борышын өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің құрметті достарыма, бауырларыма сәлем жолдаймын. Мен Қатарда Төлеухан Васылбек Асқарұлы Алматы облысы Талдықорған қаласында туылған. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің құрметті достарыма, ата-анама жалынды сәлем жолдаймын. Мен Қатарда Тәшкенбай Шәміл Қайратұлы, оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданы Жалпақ ауылында тұратын ата-анама, туған туыс бауырыма сәлем жолдаймын. Мен Қостанай қаласы 66-97 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеудемін. Ата-анама, туған туыс бауырыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы сарбаз Сауыт Мұхтан Сағынғалиұлы, оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласы Сарыжалауына сарбазды елді мекенінде әке шешеме, туыс туғандарыма сәлем жолдаймын. Еліміздің шығысынан келген мына хат былай басталады. Сәлеметсіздер ме, сарбаз әскери патриоттық бағдарламасы. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы отан алдындағы борышын өтеп жүрген ұлымыз Танатов Әділбекті туған күнімен құттықтайық деп едік. Оған өмірдің биік асуларын, ыстық жүрек, нұрлы ақыл, қазақ жігітіне тән асыл қасиеттерді бойына сіңіруіне шын жүректен тілектеспіз. Игі тілекпен Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласынан ағасы Мадияр, туған туыстары. Келесі хат Семей қаласынан келген екен. 66-97 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген баламыз Елдар Ертаевты 20 жасқа толуымен құттықтаймыз. Сені туған күніңмен шын жүректен құттықтаймыз. Ойлаған арманыңа жетуіңе тілектеспіз. Сені тек биіктерден көрейік. Қадамыңа гүл, келбетіңе нұр, қиялыңа қанат бітсін. Жасыңа жас, басыңа бас қосылсын. Шаңырағыңа құт береке, бейбіт күннің арайлы шуағы мейлінше төгіле түссін. Отбасыңа амандық, деніңе саулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Арманың асқақ, шығар биігің асқарлы болсын. Туған күнің құтты болсын, денсаулығың мықты болсын. Әр таңың арайлап атып, өмірің мәңге нұрға толсын. Ізгі тілекпен әкесі Ернат, анасы Мейрамгүл, Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласынан жолдаған екен. Олай болса, келесі хатымыз сарбаз хабарының қоржына түскен хаттардың тағы бірі Батыс Қазақстан облысынан екен. Алыстан жеткен сағынышты сәлем былай деп басталады. Қостанай қаласы 66-97 әскери бөліміндегі қатардағы сарбаз Айтжан Нұртайды 20 жасқа толған туған күнімен құттықтаймыз. Өміріңнен қуаныш күлкі арылмасын, ешбір кірбің қабағың шалынбасын. Аман есен жүре бер ортамызда, Алланың берер сыйы тарылмасын. Әрқашан өрлей берсін өрге тасың, төріңнен ағайын дос арылмасын. Аман есен ортамызға оралуыңа асыға күтудеміз. Игі тілекпен Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданынан атасы Айтжан, әжесі Күләш жолдаған екен. Құрметті көрермендер, бүгінгі туған күн иелерін бізде шын жүректен құттықтаймыз. Келесі әсем ән сіздердің құрметтеріңізге.
беделі. Махаббат қайрат екеулі. Жымырлап қана дегені. Көк тудан жел бірегені. Жаныма қуат береді. Таласқа түсті жан мен ту. Жан емес маған керегі. Көк тудан жел бірегені. Жаққа тартпай қазағым, біз өзге жинал дегені. Көк тудан жел бірегені, жаныма қуат береді. Таласқа түсті жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудан жел бірегені. Қазағым, көзімнің өлдірегені. Көк тудан жел бірегені. Жаныма қуат береді. Таласқа түсті жан мен ту. Жан емес маған керегі. Көк тудан жел бірегені. Жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудан жел бірегені.